Номері 14-ші дәріс. Тақырыбы: мәтіндік деректерді талдау, TF-IDF арқылы деректерді масштабтау. Жоспары: мәтіндік деректерді талдау, 2-ші TF-IDF анықтамасы, 3-ші TF-IDF арқылы деректерді масштабтау. Мәтіндік деректерді талдау. Сөздер қапшығы. Мәтін сөздер қапшығы үлгінің атауы. Back of Words деген ағылшын сөзінің аудармасы. Ол 1975 жылы Солтон ұсынған. Мәтіннің бұл үлгісі бастапқы мәтінді құрайтын сөздердің жиынтық бірлігі болып табылады. Сөздер қапшығы бірліктері әрбір атрибуты бар сөздер. Атап айтқанда, мәтіндегі осы сөздің кездесулерінің саны. Бұл модельдің маңызды ерекшелігі құжаттағы сөз ретін есепке алудың және сөз көрінісінің морфологиялық формаларының болмауы. Сөздер қапшығы жұмысын келесідей сипаттауға болады. Бірінші, N әртүрлі сөздерден тұратын таңдау берілген. W1-ден WN-ге дейін. Екінші, мәтін N белгілерінің көмегімен кодталады. Мұндағы N-ші белгі мәтінге сөздерінің барлық енулерінің арасында W-N-ші сөзінің енуінің үлесін білдіреді. Әдетте сөздер қапшығы барлық тоқтатым сөздер алынып тасталған алдын ала өңделген мәтінге қолданылады. Бұл сөздер мағыналық жүктемені өзіне алмайды, сондықтан олардың мәтінге енуінің үлесі жиі ескерілмейді. Сол сияқты бұл модельде сирек сөздерді ескермеу ұсынылады. Өйткені олар тым аз салмақ бола отырып, салынған модельге үлес қоса алмайды. Терімдер қапшығы. Терімдер қапшығы сөздер қапшығы моделінің жалпыламасы болып саналады. Атауы ағылшын тілінің back of terms деген сөздерінен тұрады. Сөз қапшығына қарағанда оның элементі мәтінде кездесу жиілігімен сипатталатын терім болып табылады. Терім ретінде формальды модель, жүйе, тіл объектісінің символдық өрнегі түсініледі. Олар ретінде мәтіннің әртүрлі символдық өрнектері пайдаланылуы мүмкін. TF-IDF анықтамасы. TF-IDF құжаттар топтамасының немесе корпустың бөлігі болып табылатын құжат контекстінде сөздің маңыздылығын бағалау үшін қолданылатын статистикалық өлшем. Кейбір сөздің салмағы құжаттағы осы сөзді қолдану жиілігіне пропорционал және коллекцияның барлық құжаттарындағы сөздерді пайдалану жиілігіне кері пропорционал. TF-IDF өлшемі мәтіндерді талдау және ақпараттық іздеу есептерінде жиі қолданылады. Мысалы, кластерлеу кезінде құжаттардың жақындық өлшемдерін есептеу кезінде іздеу сұранымына құжаттың релевантылық критерийлерінің бірі ретінде қолдану. Формуланың құрылымы. TF кейбір сөздің ену санының құжат сөздерінің жалпы санына қатынасы. Осылайша сөздің маңыздылығы жеке құжат шегінде қолданылады. Оның формуласы мына жерде келтірілген. Мұндағы N түйінші құжатқа T сөзінің ену саны, ал бөлімінде осы құжаттағы сөздердің жалпы саны көрсетілген. IDF коллекция құжаттарында кейбір сөздің онымен кездесетін жиіліктің инверсиясы. Осы тұжырымдаманың негізін қалаушы Карен Спарк Джонс болды. IDF есебі кең қолданылатын сөздердің салмағын азайтады. Әрбір бірегей сөз үшін нақты құжаттар топтамасының шегінде тек бір IDF мәні бар. Оның анықталу формуласы мына жерде келтірілген. Мұндағы абсолютті D коллекциядағы құжаттар саны, ал бөлімінде N түйінші 0-ге тең болмағандағы D коллекциясының T кездесетін құжаттар саны көрсетілген. Формуладағы логарифм негізін таңдау маңызды емес, себебі негіздің өзгеруі әрбір сөздің салмағын тұрақты көбейткішке өзгертеді. Бұл салмақтардың ара қатынасына әсер етпейді. Осылайша TF-IDF шарасы екі көбейтушінің
туындысы болып табылады. Оның формуласы төменде келтірілген. TF IDF-те үлкен салмақ нақты құжат шегінде жоғары жиілікпен және басқа құжаттарда төмен жиілікпен қолданылатын сөздерді алады. Сандық қолдану TF IDF әдісіне негізделген түрлі формулалар бар. Олар коэффициенттер мен нормалаулар мен логарифмделген шкалалар мен ерекшеленеді. Атап айтқанда, Яндекс іздеу жүйесі ұзақ уақыт құжаттағы ең жиілік термині нормалауын қолданған. Ең танымал формулалардың бірі VM25 формуласы. Окапи VM25 осы іздеу сұранысының релевантылығы бойынша құжаттарды реттеу үшін іздеу жүйелерімен пайдаланылатын ранжерлеу функциясы. Ол 1970 және 1980 жылдары Стивен Робертсон, Карен Спарк, Джонс және тағы басқалар әзірленген ықтималдық моделіне негізделеді. Функцияның өзі VM25 деп аталады, бірақ бұл функцияны алғаш қолданғанда 1980 және 1990 жылдары Лондон қалалық университетінде құрылған Окапи іздеу жүйесінің атауы бойынша Окапи VM25 деп жиі атайды. VM25 және оның әртүрлі неғұрлым кеш модификациялары іздеу жүйелерінде тәжірибеде кеңінен қолданылатын ранжерлеудің қазіргі заманғы TF IDF-ке ұқсас функциялары болып табылады. Веб іздеуде бұл ранжерлеу функциялары күрделірек, жиі машиналы оқытылатын ранжерлеу функцияларының компоненттері ретінде кіреді. Ранжерлеу функциясы VM25 әр құжаттағы сұраныс сөздерінің кездесуі негізінде олардың арасындағы өзара қатынасты ескерместен реттелмеген көптеген терімдердегі және көптеген құжаттардағы іздеу функциясы. Бұл бір функция емес, әртүрлі компоненттер мен параметрлері бар функциялар тобы. Бұл функцияның кең таралған сандарының бірі төменде сипатталған. Q1-ден QN сөздерінен тұратын Q сұранысы берілсін. Бұнда VM25 функциясы Q сұранысында D құжатының релевантылығына келесі баға береді. Ол мына жерде көрсетілген. Мұндағы F D құжатындағы Q инші сөзінің жиілігі. Ал D-ның абсолютті мәні құжат ұзындығы. Ал AVGDL жинақтағы құжатының орташа ұзындығы. K1 және B еркін коэффициенттер. Әдетте оларды K тең 2-ге және B 0,125-ке тең ретінде таңдайды. IDF QI-ден QI інші сөзінің кері құжаттық жиілігі. IDF бірнеше түсіндірмелері және оның формуласының шағын нұсқалары бар. Классикалық түрде анықталуы мына жерде көрсетілген. Мұндағы N коллекциядағы құжаттардың жалпы саны, ал N QI-ден QI інші бар құжаттардың саны. Бірақ бұл формуланың тегістелген нұсқалары жиі қолданылады. Мысалы, оның жазылу үлгісі формуласы төмендегі өрнекте көрсетілген. Жоғарыда көрсетілген IDF формуласы келесі кемшілікке ие. Коллекциядағы құжаттардың жартысынан астамына кіретін сөздер үшін IDF мәні теріс. Осылайша кез келген бірдей екі құжат болған жағдайда олардың біреуінде сөз бар, ал екіншісінде болмаса, онда екіншісі үлкен баға ала алады. Басқаша айтқанда, жиі кездесетін сөздер құжаттың түпкілікті бағасын бұзады. Бұл жағымсыз, сондықтан көптеген қосымшаларда жоғарыда келтірілген формула келесі жолдармен түзетілуі мүмкін. Қосындыда барлық теріс қосылғыштарды елемеу. Кейбір эпсилон төменгі шекараны IDF-ке салу. Егер IDF эпсилоннан аз болса, онда оны эпсилонға тең деп санау. Теріс мәндерді қабылдамайтын басқа IDF формуласын пайдалану. Ақпарат теориясында IDF интерпретациясы. N, Q-ден құжаттарда Q іздеу сөзі кездеседі.
Сонда кездейсоқ таңдалған Д құжаты NQ-дан бөлінген үлкен N. Мұндағы N коллекциядағы көптеген құжаттардың қуаты, ықтималдылығы бар сөзді қамтиды. Бұл жағдайда Д құрамында Q бар фразасының ақпараттылық құндылығы осындай болады. Ол мына ондай өрнек түрінде көрсетіледі. Енді Q бірінші және Q екінші екі сөзді іздеу бар. Егер олар құжатқа бір-біріне тәуелсіз кірсе, онда олардың кездейсоқ таңдалған Д құжаттан табу ықтималдылығы NQ бірінші бөлінген N және NQ екіден бөлінген N және бұл оқиғаның мазмұны келесі өрнекке тең болады. Бұл шамамен F25-те IDF компонентімен өрнектеуді көрсетеді. Векторлық кеңістікті модельде қолдану. TF-IDF өлшемі коллекция құжаттарын әрбір құжатта кейбір сөздер жиынтығынан әр сөзді пайдаланудың маңыздылығын көрсететін сандық векторлар түрінде ұсыну үшін жиі қолданылады. Мұндай модель векторлық модель деп аталады және мәтіндерді салыстыра отырып, олардың векторларын қандай да бір метрикада салыстыра отырып, яғни кластерлік талдау жасай отырып салыстыруға мүмкіндік береді. TF-IDF мәтіндік деректерді векторлау әдісі. TF-IDF векторизер әдісі бастапқы мәтіндердің сөздеріне салмақты тағайындау мақсатында қолданылады. Ол екі болжамға негізделген. Атап айтқанда, мәтінде жиі кездесетін сөздер осы мәтін үшін маңызды. Екінші жағынан, басқа мәтіндерде сирек кездесетін сөз ағымдағы үшін маңызды. Басқаша айтқанда, бұл сөз осы құжатты басқалардың арасында сәйкестендіруге болатын белгі болуы мүмкін деп айтуға болады. Бұл жорамалдар келесі формулалармен ұсынылуы мүмкін. Біріншісі 14.1-де көрсетілген. Мұндағы N D омегадан D мәтініне омега сөзінің ену үлесін білдіреді. Келесі формула 14.2-де келтірілген. Мұнда L мәтіндердің жалпы саны, ал N омегадан омега сөзі кездесетін мәтіндердің санын білдіреді. Талдау жасауға болады. Егер бұл сөзді әрбір мәтінде кездестіруге, яғни L тең N омегадан болса, онда белгісінің мәні IDF логарифм 1, яғни 0-ге тең болады. Бұл сөз құжаттардың барлық корпусында жиі кездесетін болса, онда ол маңызды бола ма екенін айғақтауы мүмкін. Сонда TF-IDF әдісінің жалпы формуласы 14.3-те көрсетілген. Осы формулалар негізінде қорытынды жасауға болады. Егер сөз D мәтінде көп рет кездесетін болса, өрнектің нәтижесі барынша үлкен болады және оның басқа құжаттарға ену саны барынша аз болады. TF-IDF арқылы деректерді масштабтау. Келесі тәсіл елеулі емес белгілерді алып тастаудың орнына олардың ақпараттылық дәрежесіне байланысты белгілерді масштабтауға тырысады. Мұндай масштабтаудың ең көп тараған тәсілдерінің бірі терминнің жиілігі құжаттың кері жиілігі әдісі болып табылады. Бұл әдістің идеясы нақты құжатта жиі кездесетін, бірақ корпустың басқа құжаттарында сирек кездесетін терминге үлкен салмақты меншіктеу болып табылады. Егер сөз нақты құжатта жиі пайда болса, бірақ басқа құжаттарда сирек кездесетін болса, онда ол осы құжаттың мазмұнын жақсы сипаттауы мүмкін. SkyKit Learn кітапханасында TF-IDF әдісі екі класта жүзеге асырылады. TF-IDF Transformer ол Count Vectors көмегімен алынған келісілген матрицаны кіріске қабылдап, оны түрлендіреді. Және TF-IDF Vectors ол мәтіндік деректерді кірісте қабылдап, сөз қапшығы белгілерін ерекшелеу сияқты және TF-IDF түрлендіруі сияқты да орындайды. TF-IDF түрлендіру үшін жиеліктерді өлшеудің бірнеше нұсқасы бар. Д құжаттағы омега сөзі үшін TF-IDF және TF-IDF Transformer және
TF, IDF vektoris klaslarının kümegimen mınanday formula boyunca esepteledi. Bul formuladagı n bul oqtuu jiyindagı kujattar sanı. N omegadan bul omega sözü kezdesetin oqtuu jiyindagı kujattar sanı jäne TF bul suratılgan d kujatında terminin kezdesu jiyiligi. Sonmen qatar iki klasta TF IDF körünisin esepteb çıkargandan kiyin L2 normalaudu koldanadı. Başkaça aytkanda olar her bir kujatın birlik Evklid Evklid normasına vektorlangan körünisin masştaptaydı. Bu masştaptau kujatın uzunluğu onun vektorlangan körünisin özgürtpeytinin bildiredi. TF IDF oqtu mälimetlerinin statistikalı kasiyetlerin iş jüzünde koldanatındıktan bizdin torlu izdeu neticelerinin şınaylığına köz jetkizu üçin biz konveyerde koldanamız. Korta kele bul derste sözler kapşığı jäne terimder kapşığı turalı tüsünük berildi. Sondayaq TF IDF anıktaması jäne TF IDF ölçeminin koldanılığı turalı mälimetler aytıldı. Ders sonunda bektu sıraqtarı keltirilgen. Osmen dersimiz ayaqtaldı.